Қайырлы күн, YouTube оқырмандары. Жүрек жарасы арнасына қош келдіңіздер. Алматының қаңтары қатты суық. Кешкі сағат 7-де Ерлан жұмыстан шығып, метроға қарай аяңдады. Қолындағы полиэтилен пакетте анасына арнап алған бір қап сүт, бір банка бал, 2 алма. Қалтасындағы қалған ақша небәрі 3000 теңге. Оны да ертеңгілікке қалдырғысы келмейді. Метроның эскалаторына түскенде телефон шыр етті. Экранда ана деген сөз. Жүрегі шаншыды. Ерланжан, қайдасың? Анасының дауысы әлсіз, бірақ әлі де қамқор. Метродамын анашым. Жақындап қалдым. Не болды? Ештеңе, жай ғана сағындым ғой. Кешке кешікпе, дәрі ішу керек. Жарайды, 5 минутта жетемін. Телефонды өшірді де көзіне жас келгенін сезді. Анасының дауысы соңғы бір айда өзгерген. Алғашқыда жай әлсіздік деп ойлаған. Сосын дәрігерге барғанда қатерлі ісік. Соңғы сатысы. Операция керек. Химия. Сәуле. Бірақ бәрінің алдында ақша. Миллиондаған теңге. Үйге жеткенде сағат 8 болған. Есікті ашқанда пәтердің ішінен дәрінің иісі мен ыстық шайдың буы шықты. Анасы Айгүл апай диванда отыр екен. Беті сары тартып, көзі шүңірейген, бірақ күліп қарсы алды. Келіп балам, қолың суық па? Ерлан пакетті ас үйге апарып, қолын жуып келді. Анасының қасына отырып қолын ұстады. Суық, өте суық. Бүгін дәрігер не деді? Деп сұрады ол, даусын басуға тырысып. Айгүл апай көзін төмен салды. Ертең тағы анализ тапсырамыз. Сосын операцияның күнін белгілейді. Бірақ балам, сен ойланба. Мен... Анашым, тоқта. Ерлан даусын көтеріп алды. Мен ойланбаймын ба? Сен үшін бәрін істеймін. Бәрін. Анасының көзіне жас толды. Сен әлі жассың. Өзіңнің өмірің бар. Мен үшін деген жоқ. Сен менің барымсың. Әкем кеткен соң сен ғана қалдың. Інім мен қарындасымды да саған тастап кете алмаймын. Үйде үнсіздік орнады. Тек сағаттың тық-тықы естіледі. Ерлан тұрып терезеге қарады. Төменде Алматының шамдары жыпылықтайды. Қала өмір сүріп жатыр. Байлар мейрамханада, кедейлер үйде аш қарын. Ал ол ортасында. Жұмысы бар, бірақ жалақысы жетпейді. Достары бар, бірақ оларда қарызға батқан. Қарыз алуға ешкім қалмаған. Түнде ұйқы келмеді. Телефонға кіріп, әлеуметтік желілерді ақтара бастады. Жұмыс іздеп жатырмын деген пост жазғысы келді. Бірақ жазбады. Не жұмыс? Қанша тапса да бір айда 100 000 теңге әрең. Ал операцияға кем дегенде 10 миллион керек. 10 миллион. Кенет бір ой келді. Қорқынышты ой. Бірақ ол ойды бірден қуып жіберді. Жоқ, мен олай істемеймін. Ешқашан. Бірақ ол қайталай берді. Таң атқанда Ерлан орнынан тұрды. Анасы әлі ұйықтап жатыр екен. Тыныш қана киініп үйден шықты. Метроға түспеді. Такси ұстады. Қалтасындағы 3000 теңге бүгінгі күнге жетеді. Баратын жерде бір клубтың маңы. Ол жерде бұрын бір рет досымен кірген. Ішінде бай әйелдер көп жүреді дейді. Жас жігіттерді эскорт ретінде іздейтіндер бар екен. Ерлан клубтың есігінің алдында тұрып терең дем алды. Жүрегі соғып, қолдары қалтырап тұр. Тек сұрап көремін. Ештеңе уәде етпеймін. Тек мүмкіндік бар ма екенін білемін. Есікті ашты. Ішке кіргенде ысқырық, музыка, парфюм иісі және бір жұп көз оған қарап тұрғанын сезді. Бір әйел 45 шамасында, қымбат киімді, мойнында алтын, оған қарап күлімсіреді. Ерланның да ішкі дауысы айқайлады. Қайтып шық, қазір шық. Бірақ аяғы алға басты. Анасының суық қолы есіне түсті. Ақша үшін сол жын ойнақтың ішінде қалуға мәжбүр болды. Ерланның жүрегі тез соғып, қолы терлеп кетті. Ол бір сәтке тоқтап, атқа бұрылғысы келді. Бірақ анасының дәрігер алдындағы әлсіз дауысы есіне түсті. Операция, уақыт аз. Ол терең дем алып, барға қарай жүрді. Әйел оған жақындап қолын созды. Жассың ғой, деді әйел, дауысы тәтті, бірақ астында бір суықтық бар. Мұнда алғаш рет пе? Ерлан не айтарын білмеді. Жұтынып басын изеді.
Иә, алғаш рет. Әйел күлді. Оның қымбат парфюмі Ерланның мұрнын қыдықтады. Мойнындағы алтын алқа жарықта жарқылдап байлығын паш етті. Атың кім бала? Деп сұрады ол. Бір стакан жаман суды ақырын айналдырып. Ерлан, әйел есінде тілінде айналдырып ойланып қалғандай болды. Мен Жанар, сені осында не әкелді? Ерлан көңіл көтеру ме, әлде басқа мақсат па? Ерланның жүзі қызарып кетті. Ол мұнда не үшін келгенін әлі өзіне де мойындағысы келмеді. Бірақ Жанардың көзі өткір, тәжірибелі, бәрін біліп тұрғандай. Мен ақша керек, деді Ерлан ақырын, даусын музыка астында әрең естілді. Жанардың күлімсіреуі кеңейді. Ол жақындап Ерланның иығына қолын қойды. Саусақтары суық, бірақ тиюі сенімді. Ақша, деді ол. Бәрі соған келіп тіреледі ме? Солай ма? Жарайды Ерлан, мұнда бәрі ашық. Сен не ұсына аласың? Мен соған баға беремін. Ерланның іші мұздап кетті. Ол осы сәтте елес еткен, бірақ шынайы өмірде басқа. Ол өзін базардағы заттай сезінді. Жанардың көзі оны бағалап, өлшеп тұрғандай. Мен білмеймін, деді ол ақырын. Не істеу керек? Жанар тағы күлді, бірақ бұл жолы мейірімдірек. Жаңа бастаушы екенсің. Жарайды, бүгін тек сөйлесеміз. Егер ұнасаң жалғасады. Егер жоқ болса, есік сол жерде. Ол Ерланды бардың шетіндегі жеке бөлмеге алып кірді. Іші қымбат диван, шыны үстел, қабырғада үлкен айна. Ерлан айнадан өзін көрді. Қарапайым жейде, ескі джинсы, жүзінде қорқыныш. Жанар диванға отырып, аяғын айқастырды. Отыр, деді ол. Айтшы Ерлан, ақша не үшін керек? Көңіл көтеру ме, қарыз жабу ма, әлде отбасы ма? Ерлан үйге жеткенде түнгі 2-ден асып бара жатты. Қолындағы конвертті қалтасына салып, есікті тыныш ашты. Пәтерде шам сөніп тұр. Тек анасының бөлмесінен әлсіз жарық шығады. Ол аяқ киімін шешіп, кіреберісте тұрып қалды. Ішіндегі ауырлық конверт емес, жүрегі. Анасының бөлмесіне кірді. Айгүл апай ұйықтап жатыр екен, бірақ ұйқысы жеңіл, әр қимылдан оянып қалады. Ерлан оның қасына отырып, конвертті үстелдің үстіне қойды. Ішіндегі ақшаның иісі, жаңа банкноттардың иісі бөлмені толтырды. Ерланжан, анасының дауысы әлсіз шықты. Көзін ашып, ұлына қарады. Қайда болдың? Кешіктің ғой. Жұмыстан кеш шықтым, анашым. Ерлан дауысын басуға тырысты. Уайымдама, енді ұйықта. Анасының көзі конвертке түсті. Бұл не? Ақша, деді Ерлан. Сөзін жалғастыра алмай. Дәрі-дәрмекке, операцияға. Айгүл апайдың беті өзгеріп кетті. Ол қолын созып конвертті алды. Ашып көрді де көзіне жас толды. Қайдан алдың балам? Қарыз ба, достарыңнан ба? Ерлан басын төмен салды. Шындықты айтқысы келмеді. Айтса, анасының жүрегі көтере алмайды. Жақсы жұмыс таптым, қосымша. Уайымдама. Анасы конвертті қолына ұстап ұзақ үндемеді. Сосын ақырын ғана, сен өзіңді сақта, Ерланжан. Мен үшін өзіңді құрбан етпе. Ерланның көзіне жас келді. Ол анасының қолын ұстап, бетіне жақындатты. Сен үшін бәрін істеймін, анашым, бәрін. Таң атқанда Ерлан ұйықтай алмады. Телефонға Жанардан хабарлама келді. Бүгін кешке сол жерде, сағат 9-да дайын бол. Ол хабарламаны оқып, телефонды лақтырып жібергісі келді. Бірақ конверттегі ақша үстелде жатыр. Анасының дәрі-дәрмектері бітіп қалған. Інісінің мектебіне ақша керек. Қарындасының туған күні жақындап қалған. Кешке қарай Ерлан тағы клубқа барды. Бұл жолы қорқынышы аздау, немесе әдетке айналып бара жатыр ма? Жанар оны күтіп тұр екен. Бүгін киімі басқа. Қара көйлек, терең ойық. Ол Ерланды көріп күлімсіреді. Келдің бе? Жақсы. Бүгін 2-ші сабақ. Олар тағы жеке бөлмеге кірді. Бірақ бұл жолы диванда ғана отырған жоқ. Жанар шампан ашты. 2 стақан толтырды. Іш, деді ол. Бұл жолы тек сөйлесу емес, Ерлан стақанды алды. Қолы қалтырап тұрды. Не істеуім керек? Жанар оған жақындап мойнынан иіскеді. Оның саусақтары Ерланның жидесіне барды. Сен әдемі жігітсің, жас, күшті. Мен сені қалаймын.
Сен маған ақша үшін бәрін бересің. Бәрі осы. Ерланның іші мұздап кетті, бірақ ол тоқтамады. Жанардың қолынан ұстап диванға отырғызды. Сосын өзі де отырды. Түні бойы Ерлан өзін-өзі жоғалтты. Жанардың денесі, иісі, дауысы бәрі араласып оны басқа әлемге апарды. Ол ойламауға тырысты. Тек анасының суық қолын, дәрігердің сөзін, миллиондарды ойлады. Таң атқанда Жанар оған тағы конверт берді. Бұл жолы 3 миллион. Сен жақсы оқушысың, деді ол. Ертең тағы келеміз. Көбірек ақша керек пе? Ерлан басын изеді. Сөйлей алмады. Клубтан шыққанда Алматының таңы атып келе жатты. Суық жел бетінен ұрды. Ерланның көзіне жас келді, бірақ жыламауға сөз берген. Үйге жеткенде анасы ояу екен. Ол ұлының жүзіне қарап, бірден түсінді ме білмеймін. Ерлан, не болды деп сұрады ол әлсіз дауыспен. Ерлан анасының қасына отырып, қолын ұстады. Ештеңе анашым, бәрі жақсы болады. Бірақ ішіндегі дауыс, сен өзгеріп барасың. Бұл соңы емес деп сыбырлады ол. Ал конверттегі ақша тағы да көбейді. Ары қарай не болғанын білгілеріңіз келсе, оқиғаның екінші бөлімін күтіңіздер.